толығымен 100% соны мемлекет шекараны күні түні күзетуге біз міндеттіміз. Күзет, міндет, абырой. Елдің шетінде, желдің өтінде шекара шебін қызғыштай қорайтын қырағы сақшылар, қауіпсіздік қорғаны, ел қалқаны. Шекарашы өз отанына адал болу керек. Бірақ сол адалмын деп ант қабылдағандар арасынан қазынаны қанағандар да, тонағандар да табылып жатыр. Сардарлардың сүрінуіне не себеп? Мемлекеттік шекара белгілі бір елдің құрлықтағы немесе судағы аумағының шегін көрсететін меже. Қазығы қадалып, шекарасы айқындалған елге заңсыз бас сұғу қылмыс. Сондықтан адам тұрмақ, ұшқан құс, жүгірген аң, суда жүзген балықта аңдулы. Бесбірдей мемлекет шекараласып жатқан Каспий теңізіндегі күзет күрмеуі қиын аумақтардың бірі. Қазақстан территориясына тиесілі жерде бағалы балық көп шоғырланғандықтан өзге елдің браконьерлері де үйір келеді. Күндізде, түндеде шекарашыларға маза бермей. Ал олардың бұл қылмысына жағажайда отырып, бар жағдайды барлап отыратын өз жерлестеріміз ықпалдасатын көрінеді. Әрине, тегін емес. Қызметтің бұл түрі қомақты қаржыға бағаланады. Негізі заң бұрышылардың дені олар Ресей Федерациясының Дағыстан Республикасының, Әзербайжанның, сосын Қалмар Республикасының. Каспийде қарулы қақтығыс, дағыстандық ұйымдасқан қылмыстық топ ел аумағына заңсыз өтіп, қарсылық көрсеткен үш шекарашыға оқ атты. Тараптар текетіресінде қылмыскерлер басын түсіп, қауіпсіздік комитетінің екі сардарын мерт етті. Арпал сарасында жаралы жауынгерлердің бірі рация арқылы штабқа теңіздегі төтенше жағдай жөнінде хабарлап үлгереді. Қылмыскерлер біздің төрт нара шекарашыларды өлтірді. Қазір шекарашылар сол қылмыскерлерді іздеу операциясын бастайды. Көмек шамамен 25 минутта келіп жетті. Көп замай күдікті кеме нысанаға ілігеді. Шекарашылардың беріліңдер деген бұйрығына бағынбаған топ теңіз бетінде біраз атойлатты. Сыртылып кетуге талпынды. Бірақ көксегендері орындалмады. Жағалау күзеті қаумалап жүріп, қылмыскерлерді құрықтады. Тапсырамыз, сот қалай шешім қабылдайды, сол бойынша жауапқа тартылады. Теңіз бетін қанға бояғандардың сыбайластары құрлыққа қашып шыққаны белгілі болды. Жауды дер кезінде жоймаса, пиғылы жаман. Шұғыл дабылдан соң тікұшақпен аттанған жағалау жауынгерлері көктен барлап, жарты сағатқа толмас уақытта бүлікшілер бекінген жерді анықтайды. Екі арада жан алысып жан беріскен айқас басталады. Жасақтың әрекеті жүйелі болып, небәрі 10 минутта лаңкестік топтың көзі жойылды. Господин командующий, личным составом воинской части 2018 поставленная задача выполнена. Начальник штаба подполковник Рагим Мирлиев. Вертолет қолданып отыр, әуеден барлап жаңағы аталған бандыларды тауып, олардың көзін жойдық. Жағалау күзетінің кезекті жаттығуының сценарийі бұл. Дегенмен шекарашылар мұндай оқиғаларға жиі ұшырасып тұрады. Әрі Каспий теңізі арқылы келетін қаскөйлердің қарасы суық. Тек биылғы жылдың 6 айында қазақстандық кемелер мен катерлер 159 мәрте шекара күзетуге шығып, 41 мың теңіз милін еңсерген. Үрей болады, көп адамдарда, әрі адамдарда үрей болады, қорқыныш болады. Бірақ сол қорқынышқа көзіме қарап,
сол басып көруге талпынады ғой бір. Қазақстанның Каспий теңізіндегі шекарасы 1800 шақырымды құрайды. Жағалау күзетінің жауынгерлері су бетіндегі бейбітшілікті ғана барламайды, сондай-ақ су астындағы биоқорлардың да қауіпсіздігіне жауапты. Адам тапшылығы сезіледі, өйткені біздің Қазақстанның республикасында теңіз күштері енді құрылып жатыр. Бізде көп мамандар жетіспейді, теңіз мамандары. Енді жайлап-жайлап 20-ның ішінде біраз көтерілді. Бүгінгі күнде біздің Орал зауытынан шыққан 10 корабль бар, 20 шақты катер бар. Теңіздегі шекараны межелеу мүмкін болмай тұр әзірге. Иран 5 мемлекетке тең бөлуді ұсынған, бірақ әзірбайжандықтар әлек шығарды. Шешуі шимай бұғаудай мәселе өз кезегінде шекараның шегенделуіне кедергі. Осылайша заңды місе тұтпайтындар жұмысқа тірлігін жүргізіп, жауқарға зәһәр төгіп отыр. Жағалау күзеті қолбасшысының айтуынша, теңіз аймағында шекара бұзушылардың айла әдісі күн сайын өзгеріп отырады. Қарақшылар атыс қаруын айтпағанда GPS жүйесі және түнде көру құралдарымен жарақталған. Бұл шекара бұзушылардың артында халықаралық қылмыс синдикаттары мен террорлық ұйымдар тұруы мүмкін. Сондықтан жағалау күзетін заманауи техникамен қамтамасыз етіп, олардың әскери дайындығын жоғары деңгейге жеткізу ұлттық қауіпсіздіктің ең келелі міндеттерінің бірі болып отыр. Сондай-ақ Каспийді қорғау үшін бес елдің қалқаны бекем болуы керек. Каспий теңізінің статусы шешілмегендігі бүгінгі шейін 5 мемлекеттің арасында ондай шешіле қойған жоқ. Сондықтан да олар біздің мемлекеттің шекарасы, біздің Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасы туралы заңында только 12 мильдік шекті ғана құрайды. Былай айтқанда 24 километр. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін территорияны бөлісу таласы басталды. Делимитациялау туралы келіссөздер 1992-1998 жылдар аралығында өтті. Қазіргі ұзындығы 15350 шақырымды қамтитын атырапты емдену оңайлықпен келген жоқ бізге. Әсіресе Қытаймен арада біршама сөз қақтығыстары орын алды. 2002 жылы ғана екі елдің сыртқы істер министрлері шекара сызығын белгілеу туралы хаттамаға қол қойды. 10 жылдық еңбектің еншісі 10 жыл ойсырамай тұр. 2012 жылы шекара қызметінің басына қара бұлт үйірілді. Мамырдың мамыражай соңғы күнінде Қазақ-Қытай шекарасында челлахтың шатағы шықты. Тау басында аса құнды дәрілік шөптерді қытайлық контрабандалардан қорғауға аттанған бір взводтың, яғни 14 сарбаздың қайтып оралмауы 14 отбасыға ғана емес, тұтастай Қазақстанға қасірет болып батты. Бір адамның 15 адамды қырып тастауы физикалық тұрғыдан мүмкін емес деп шамалайын десең, 2011 жылы Норвегияда Брейвик деген азаматтың 77 адамды өлтіргенін естіп, тағы да есеңгірейсің. Жалпы Қытаймен арадағы шекара шебі бағзыдан шулы. 1969 жылы Кеңес одағы мен Қытай Жалаңашкөл шекара бекетінде бір шабысты. Бізге қарай 100 метрде еніп кеткен Қытай солдаттары Кеңес әскеріне оқ атқан. Ел іргесінің беріктігі жолында қазақтың жау жүрек ұлдары алысып, екі азамат қаза тапты. Амал не? Қан төгілген аманат қайтпады елге. 1998 жылы Жоңғар алатауы, Жалаңашкөл орналасқан Сары Шілде өзені жазықтығы, Шоқан оғыл асуы Қытай иелігіне өтті. Архан Гергеннің қайғысы қабырғаны қақыратып тұрған тұста Шығыс Қазақстан облысындағы Терісайрық заставасынан 11 сарбаз қашып, қазанымыз қақпақсыз қалды ма деп қайғырды халық. Ел шетін қорғайды деп сенім артқан жауынгерлер бір-бірін қырып сала беретін, немесе қаруасынған жау түгілі жұдырық көрсеткен қатарласынан қаша беретін болса, абырой таппасымыз анық. Шекарасы өз отанына адал болу керек. Шекара қызметіне келгесін суыққа да, ыстыққа да төзімді болу керек.
өз еңбегіне адал болу керек, міндетті болу керек. Өз отанын қорғай білу керек. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі академиясының бастығы генерал-майор Талғат Исетов. Тәрбиелегенім сұлтан емес ұлтан болды деп ашынды ма? Кім білсін? Осы оқиғалардан соң кабинетінде атылды. Тергеу нәтижесі бойынша айтсақ, өзін өз атты. Апта өтпей шығыс аймақтық басқармасы Шонжы шекара заставасы бастығының орынбасары капитан Мұрат Қадыралинов та өзіне қол жұмсап, көз жұмды. Сірә олар сырға берік болып, ел амандығы үшін сыртын пида еткен болар. Шекара қызметінің авиациясы ақсап тұр. Аэродромнан жақсы қалыпта ұшқан ұшақ ұшқыштың басқаруымен емес, құлақ қонатын болды. 2012-нің қаралық әсіреті болған шекара қызметінің директоры Тұрғанбек Станбеков бастаған 27 атпал азаматтың Ан-72 әуе кемесінің бортында бақилыққа аттануы соның дәлелі. Так, на четвертом, все. Вроде хреном 15-280 лет справа. Биылғы жылы әскери оқу жаттығулар барысында шекарашылардың екі тікұшағы құлап, екі адам мерт болды. Жалпы шекара шебін қарауылдауда тікұшақтардың атқарар рөлі орасан. Ал әуе техникалары ұрыс жағдайына шыдас бермек түгілі. Көкте ұшудың өзінде өрекпіп жатса, жағдай қиын деген сөз. Бұл оқиғалардың барлығы шекара мәселесіне үңілетін уақыт жеткенін көрсетті. Шекара қызметіне психологиялық тұрғыдан тұрақты, жау жүрек, жанындағы жолдас үшін жанын беретін сайдың тасындай азаматтар іріктелуі керек. Шекара қызметінің бастығы Нұржан Мырзалиев қызметінен кетті. Орнына келген Тұрғанбек Станбековке де ажал құрық салды. Бас аяғы бір жылдың ішінде шекара қызметін шыр айналдырған қырсыққа қарсы тұрар пәрмен жаңадан тағайындалған генерал Нұрлан Жоламанов та жетеді деп сенейік. Шекарашылардың беделі дегеніміз біздер үшін ол біріншіден ата бабамыздың сол баяғы заманнан тастап кеткен жерін қорғау, әр азаматтың мысалы қазақ жерін қорғаштау және келе жатқан болашақ ұрпаққа сол жерді қалдыру. Абыройдың айрандай төгілуіне не себеп деген сауалды саралаған шекара қызметі шеберлікті шыңдау керек деген шешімге келді. Қалым үшкіл үш арал шекара жасағының жауынгерлері шынығып, шыңдалу қарекетіне кірісті. Әр застава орналасқан орындағы жағдайға сай жаттығуда. Он 19-ші разъезд шекара заставасының жауынгерлері аяғынан тік тұрды. Бақылау бекетінде тұрған сарбаздың хабарлауынша екі адам шекара сызығын заңсыз кесіп өткен. Заставаны тревога бойынша көтереді. Бұл бойынша өзіміздің қаруымызды алып, өз белгіленген орындарымызға тұрамыз. Ешілі жетектеген шекарашылар шұғыл ізге түседі. Петр Павлик, движешься впереди. За того 15 метров двигаюсь я. Остальные по боевому порядку. Вопросы? Вопросы. Қапшы қарқылаған қос қарақшы разъезге аялдаған пойызға мініп кетпек болып әрекет етеді. Бірақ дегендері болмады. Шекарашылар шеп құрып, қылмыскерлерді саулады. Шекара шеңгелінен жаяу өтіп, сосын теміржол техникасымен тартып отыру осы тұстан келетін қылмыскерлердің бас жоспары. Қазақстанның оңтүстік шығыс бөлігі, яғни Қытай Халық Республикасымен шекаралас тұс таулы аймақ. Есірткі саудасымен айналысатын контрабандалық топтардың қарекетіне бұл жақтың географиясы тап келеді. Ал мұндағы қарауыл қызметін сарбаздар атпен жүріп атқарады. Түнгі уақытта тікұшақтармен барлау жүргізіледі. Отандастар бізге сенгеннен кейін біз үрей жеңемізді осы отан алдымызда қызметімізді атқарамыз. Отандастарымыздың сенімін ақтаймыз. Ағымдағы жылдың 6 айында мемлекеттік шекара бекеттерінен 20 миллион 389 мың 534 азамат және
2,898,888 транспорттық көлік өтті. Қырағы қараулдың нәтижесінде 11,000-нан аса шегара бұзушы ұсталды. Соның 1514-тен астамына қылмыстық іс қозғалды. 293 экономикалық контрабанданың жолы кесілді. Сонымен қатар 38 килограмм, 400 грамм есірткі заты тәркіленіп, 96 адам айыпталды. Қазақстан территориясына жарылғыш заттар алып өтпек болған 56 жағдай тіркелді. Бұл көрсеткіштердің бәрі былтырғы нәтижеден 2-3 есеге көп. Өзіміздің аймағымызға жауды кіргізбеу біріншіден, соған біз толығымен 100%-ды соны мемлекет шекараны күні-түні күзетуге біз міндеттіміз. Шекара қызметі техникалық жағынан да жаңару үстінде. Жағалау күзеті мен батыс басқармасының ұжымы су жаңа 37 қызметті көліктің кілтіне ие болды. Жол талғамайтын техникалар тыныштықты тәптіштей түсері сөзсіз. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында ел аумағында небәрі 2 бақылау пункті жұмыс істесе, қазір бұл сан 112-ге артты. 5 өңірлік басқармаға бағынған 100-ден аса застава бар. Жауынгердің жарағы да заманның жосығына сайланып келеді күн санап. Бірақ материалдық заттан да маңызды дүние бар. Ол ел іргесін қорғаған ердің бойында ұлттық рухтың болуы. Сонда ғана міндет мінсіз атқарылып, абырой асқақ болмақ. Міндет абырой дегеніміз ол, одан алдындағы борышты адал атқарып, елге қызмет дұрыс қызмет атқару. Және де еліміздің тыныштығы үшін біз әрдайым қызмет етіп жатырмыз. Күндіз де түнде де одан алдында қызметті адал атқарып жатырмыз. Мемлекеттің қауіпсіздігін сақтап, адамдардың бейбіт өмірін қалыпты деңгейде ұстау үлкен жауапкершіліктес. Мұндай аса маңызды міндетті атқару кез келген адамның қолынан келмей санық. Ендеше ел шетінде, желдің өтінде жүріп, кірпік қақпай қарауыл өткен ерлердің ісі нағыз ерлік. Мемлекеттік шекараны күзету ауыр да және жауапты іс. Еліміздің қауіпсіздігін шекарадан басталады. Жоғарғы қолбасшы Қазақстан халқына биылғы жолдауында мемлекеттік қауіпсіздігіне баса назар аударды. Мемлекеттік шекараның беріктігін қамтамасыз ету жауапты іс. 2050 стратегиясында ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметіне жоғарғы қолбасшы ерекше тоқтады. Сондықтан да біз кез келген жауға тойтарыс бере аламыз. Шекара сенімді қолда. Қорғаны мықты қамалды жау алмай. Ендеше сапта тұрған сарбаздарға сергек болыңыз демекпіз. Отанның күзетіп іргесін, тотатып тыныштық білдесін. Ел үшін алаңдап, жер үшін.